Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығына қарасты Алматы ресорты шипажайы медициналық туризмді дамыту аясында тек отандық емдеушілерге ғана емес, шетел қонақтарына да сапалы қызмет көрсетуде. Өткен жылы 5 жұлдыз мәртебесіне ие болған мекеме жаңа жобаларды қолға алған. Толығырақ шипажайда болып қайтқан тілшіміз Алуа Махамбет жалғастырады. Алатау бөктерінде 21 гектар жерді алып жатқан бұрынғы Алматы шипажайы 2011 жылы күрделі жөндеуден өткен еді. Оның қазіргі атауы Алматы резорт. Жаңаша реңк алған демалыс орнын жыл басынан жаңа басшы басқарып келеді. Өзі жас болғанымен, болашақ бағдарламасы бойынша Америка мен Германияда білім алып, Астанадағы жедел жәрдем қызметі мен Бурабайдағы оқжетпес шипажайын басқарып үлгерген Қанат Төсекбаев мұнда да өз жаңалықтарын ала келген. Мысалы, жаңадан емдеу реабилитациялық программаларын енгізу, неше түрлі аурулардан кейін, мысалы, аорта коронарлық шунтирін операциясынан кейін, немесе инсульттан кейін болатын жаңағы реабилитациялық жұмыстар біздің санаторияда енгізіліп отырады. Сонда яқы шипажайдағы 200-ге жоқ бөлменің әрқайсына планшет қою да жоспарда бар. Яғни, әрбір демалушы өз нөмірінен шықпай яқы демалуына қажетті барлық ақпаратты біле алады. Өз аумағында минералды ұңғымасы бар шипажайда асқазан, бүйрек, ішек жолдарын емдеумен қатар созылмалы бронхитпен демікпе ауруларына шипа тұз шахтасы. Тіпті адамды -110 градус суықта 3 минут ұстап тұратын мынадай емдеу бөлмесі бар. Бұл бірегей криотерапия дейді мамандар. Ең бірінші алғашқы резерв ондықтар ревматоидный артрит ауруына қолданған. То есть суставтардың ауырғаны басады, және тері ауруларына псориаз, аллергический дерматитке. Және де зат алмасын жақтырғаннан кейін салмақ түсіруге, адамның шаршағанын басуға өте жақсы көмегі болады. Заманауи жабықталуымен қатар қызмет көрсету сапасы артқан шипажайда қазір демалушылар көп. Олардың арасынан Қазақ телевизиясының алғашқы дикторы Ләзиза Аймашеваны жолықтырып қалдық. Мен жыл сайын осы жерде демалам. Себебі бұл жердің дәрігерлері жақсы. Бәрі профессионал, жоғарғы категориялы дәрігерлер. Қайсысына болсын терапевттен бастап, кардиологы да бар, эндокринологы да бар, тіс дәрігері бәрі. Бұл сауықтыру мекемесі елбасының туризмді, соның ішінде медициналық туризмді дамыту туралы тапсырмасына сай халыққа барлық жағдайды жасауда. Қазірдің өзінде шипажайда Польша, Біріккен Араб Әмірлігі және Англия елдерінен қонақтар демалып жатыр екен. Алуа Махамбет, Мерекелі Омаров, Алматы.